Дайынсыңларың? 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 Ал ендеше кетіңлерің. Брат, палау қай жерде, брат, көрейінші. Палау қайда? Палауды көрген кезде сенің. Давайте мен палау жеуге. Давай, пока. Ассалаумағалейкум, өзбек бауырлар. Бүгінгі видеода біздер деген кіммен бірге видео тағы да айтып жіберші, кім бүгінгі видеода? Һәммәсе сәлам. Һәммәсе жағдайларыңыз жақсы ма? Плов жейсіңдер ме, плов? Достар, бүгінгі видеода біздер деген өзбекше топ-1 алатын боламыз рейтингте. Бір-бірімізге өзбекше айтып, үмілі, үмілі да. Өзбектердің сөйлеңдерің, Алдыңғы видео бізде, алдыңғы видеода бізде ағылшынша видео болған болатын. Бүгін енді өзбекше болайын деп тұр. Сондықтан төменге не істейміз, Шелзи, айтып кетші өзбекше. Бірінші жиналасыңдар, конкретно өлтіріп пловтарын жеп алаларың. Сосын? Астыға бараларың. И? Қызыл кнопка подписацияны басаларың. Сосын? Және хаммасы лайк басаларың. Сосын төменге 3000 лайк басаларың. Сосын біз подписация көп басаларатса, жаңа видеолар шығып ала баратыр. Если чё, біз ешқандай тілді, ешқандай халықты жамандап жатқан жоқпыз. Біз бүкіл халықты, өзбек, қырғыз бауырларымыз болсын, бүкіл жақсы көреміз. Сендер бұны просто контент ретінде қабылдаңдар. Біз өзбек тілін білмейміз, біз даже мазақ қылып жатқан жоқпыз. Сондықтан бұны сендер просто күлкімен көріңдер, және де біз сендерге күлкі сыйласақ, мына жерде осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Әр сөзіңді үмілі. Біләрің, трехэтажканың үшінші этажына шығып біләрің, пловты жеп аларың. Да. Қандай автоматларың? Сен өліп қаларың. А, не, жоқ, ләрің, мен өлмеймін ләрім. Екі адам келелерің. Өліп қалма ләрің. Окей, ләрің. Қанша адам ләрің? Екі адамдар. Граната ләрің. Өліп қалмайсың ба ләрі ләрім? No, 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 өліп қалмаймын. А, всё, онда. Өліп қалмасаң ләләрім. Өліп қалма ләләрім. Екі адам ләләрім, мені қорқып жатыр ләләрім. А, қазір мен барайын ба ләләрің? Бармай ақ қояйын ба ләләрің? Ләләрің. Мен мына жақта лутайт етіп, ләләрің, М40-ым бар ләләрің. Ләләрің. Вау. Қайдасыңдар, шығыңдар. Так, көтерілмей алдым. Мен жақта жүр. Так, мынау дейтін чё-то болт сияқты бандитка ма? О, басына бердім. Так, қазір М40 шыңғыртып өлтіремін мынаны. Қазақша ләләрің. Ой, мә! Қазақша ләрін сөйлейлерің. Мен барады ләләрім саған, ләләрім. Сен өліп қалма ләләрім, иә? Өзбектер ешқашан өледі. Өзбек... Ай! Фатима Зухра. Е, Шелси. Ты чё? Ләрлерің. Палау, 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 мында келдім. Палау берем, палау берем. Куч, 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 куч. Келеді қара, палау жегісі өліп барады. Палау берем. Келе қойыңдар дедім. Күшті палау. Так, жареный палау. Ойбай! Бермеймін нахуй. Мынау Фатима, брат. Ана жердегі лут, сен лутайт еткен жоқсың ғой, ә? Так, сенің ғана нелерің мына жерде үшінші уровеньдік, бра. Не, анау, мынау сен қасқа анау дейтін шыққа бойда өлтіріпсің ғой, дым лут жинамаған да тіпті. Вообще. Бейшараларың. Кішкене учинатып алып, плөф беріп, тойдырып тұрып, қамп етіп өлтіру керек еді. Лә, жастай кетті, лә. Неге жаман айттың, брат? Плөфті айырып қоямын, білесің ба? Еба, қарындарын толтырып түш, кішкене М40 анау мынауларды беріп ләлілерің. 40 күн алып ләлілерің, сосын барып өлтіріп ләлілерің. Күшті лүтті жүруге керек ләлілерің. Бүгінгі видеода Фатима мен Зухраның тащиткенін көретін боласыңдар. Идем на бойларың, күлік дәуірге түсемлерің. Сен өзбекше өлең білесің ләрің? Сен менің қасыма түселерің. Өзбекше музыка білесің бе, өлең? Тойота, Мерседес, БМВ. Ей, адамдар көп жүр қойларың. Қызыл өрік, қызыл өрік. А, ол Қырғызстандікі екен ғой. Қазақстан, а, Қырғызстандікі ма не? Негізі Қырғызстандікі. Бә, мен Қазақстандікі олар өмілі деп ойлап едім ғой, өмілі. Сен өйтіп ойлай бере ме, елдерің? Сен мына ойыңмен бәрін құртып ойлап жатсың, білесің бе? Адамдар бар ма өмілі? Ей, адамдар не десе де ойлайсың. Е, ол қазақский өлеңлерің. А, ой, лә-лә-ләләң. Ана екінші этажға мінелерің, жабылып кетеміз ләрің. Ей, екінші этажда біреу жүр ғой ләрілерің. Мен жақта біреу жүр ләрілерің. Келерің! Ей, адам келе жатыр өмілі. А. Да, все. Фамаспен өлтіру өте қиын. Фамаспен вообще төбеге көтерілетін автомат па? Фамасты айтшы маған осы. Ой. Фамасларың білмеймін. Фамас қолы так лучше скины жоқ болса да. О, изи дейсің. Басына тиген жоқ әрине. Достар, если чё, бұл классикларың. Классик, классик. Просто рейтингте Зефрик ұтылып қала береді сосын. Классикаға кіріп алды. Воу, изи, изи, изи. Изи, изи, пизи, даймонд, кризи. Арттан да біреу атып жатыр. Вау, не деген? Не деген оттяжка? Бұл не деген проигрыш? Ой, артымызда ләлілер. Хедшотын беріп жіберем. Артымызда көп адам ләлілер. Вау. Вау. Хорош ләлі. Вау. Так, хп көтереміз ләрің. И өлтіреміз бәрін ләрің. Биіктеу қылып. Өлтірдің ба? Шелзи и қалай өлтірді үшін? Че боттар вообще? Айтпасың. Қара, қара, қара. Ойнатсай, брат, қайда боттар деген несі? Мынау не қашпады, брат, рейтинг керек ау деймін мынаған. Топ-1 мирал ұттым. Ойнатып қой қойды. Жақсы. Брат, ойын. О, шеше, мына боттардың жүрісін қара. Мынау слишком палевно, білесің ба? Еба, жігіттер, әзір өлтірдік мынаны. Еба, не сат қудылар. Айтпасай, брат, білдіртпесей ләрің. Ойнат, брат, ойнатсай. Так. Өлтірдім мынаны, уф. Е, ма, мұны қандай гильдияның баласы вообще? Трэшердің гильдиясының баласы. Е, алдымызға Дейнджер. Ойбай! Бля, екеуміз де түсіп қалсақ. О, позор. Бля, мен де түсіп қалсам, позор болады. Классика. Бля, пожалуйста, жоқ. Жоқ. Мә. Ана бір өзек бар ғой, желсе бір күле тұрып, деп күледі. Соған ұқсайды деймін, ана күлген. Позорларың, позорларың, ере айтатын бет жоқларың. Дейнджерге өліп қалдық ләрің. Шелзиді 11 килл, ема. Вообще. Қалай ұт жасап жатсың ләрің? Бұл жеңіс менің ата-анамның арқасы. Ләрің деп айтсай, ләрің. Ләрің, Атырам арқасыларың. Иә, алдыңда адам келе жатырлар. Привет. Вау. Мәш. Так, біз тактично ойнауымыз керек. Тан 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 таран таран тан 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 таран таран тан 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 таран таран тан тан тара тара тың, тара тың, тара. Жертваларың. Мен көріп тұрған жоқ деп ойлаймын. Олар Зефрисқа ұқсайды. Отлярың. Ей, жігіттер, қайда барасыздар? Палау жеуге неге барайыншы? Тупой, мені лақтырып кеткен. Ешак бар. Менде. Брат, кімге атып жатсыз? Брат. Ержан десе. Ержан, просыпайся. Тупой. Ой. О, мәзгі. Мәшиш. Саламатсыз ба, hammasi yaxshimi? Атпасай, брат. Еба, брат. Еба, қандай освещение мына. Брат, 16 килл менің жаңа рекордым. Достар, осымен осы видео аяқталды. Классикада өте қызықты, күлкілі ойын болды деп ойлаймын ләрің. Осы видеоға қанша лайк басады деп ойлайсың ләрің? 3000 ләрің лайк ой. Я 4000 ләрің лайк басасаңларың. Ал сіздермен бірге болған мен Зефрикс ләрің и Hammasi yaxshi shejalaring. Шелзилерің. Ал келесі кездескенше сау болыңыздар, давайте. Пока-пока. Давайте. Чао.